Қазақстандық ондаған өндіруші компания жабылып қалуы мүмкін. Отандық 44 кәсіпорынның басын біріктіретін жасампас консорциумының белсенділері осылай деп мәлімдеді. Олардың сөзінше бұған Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясының аталған бірлестікпен жасалған ұзақ мерзімді келісімін бір жақты бұзуы себеп болып отыр. Тілші әңгімелейді. Жасампас консорциумы 2016 жылы құрылған. Сол уақытта ұлттық компаниямен 5 жылға қорғаныс күштеріне қажетті киім және өзге де құрал жабдықтарын дайындау бойынша келісімге отырады. Осыған сенген бизнесмендер 2 жылда инфрақұрылымға 15 миллиард теңгеге жуық қаржы тартыпты. Ал түскен табыс бұның тек жартысын жауып отыр. Жыл басында Қазақстан инжиниринг бұл бірлесіппен келісім шартты бұзған. Енді мемлекеттік тапсырыс болмаса, кәсіпкерлер қарызға батуы ықтимал. Біздің оператордың 5 жылдық контрактқа бізбен келісім шартқа отыра отырып, оны бұзуына біз қалайша мүмкіншілік береміз деген оймен осы сіздердің алдарыңызға шығып отырмыз. Осы күнге дейін біз Өзбекстанды, Ресейді, барлықтарын олардың өнімдерін мақтап келеміз. Сөйтіп солардан алып, біз қуанып жүрміз. Неге? Біз өзіміз шығара аламыз ол заттардың бәрін. Келісімді тоқтатуға дәлелді себеп жоқ. Ал мәселен талқылау үшін оператор компанияның өкілдерімен байланысу еш мүмкін болмай отыр дейді өкпелі кәсіпкерлер. Құқықтық заңнама жағын алсақ, бізге шартын бұзуын хабарламасын жеткізгенге де себепсіз деп есе табылды. Тек қана осы баспасөзге ғана шығып, біз жан айқайымызды айтуға мәжбүр болып келдік. Осыған байланысты сұхбат беруін өтініп Қазақстан инжинирингке хабарласқан едік. Олар тек заң шеңберінде әрекет еттік деп жазбаша жауап қатты. Қазақстан инжиниринг компаниясы ұзақ мерзімді келісім шартты. Табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің актісі негізінде бұзған. Онда жасампас консорциумының іс-әрекеттерінде монополияға қарсы заңнаманы бұзу белгілері бар делінген. Осыған байланысты біздің компания реттеушінің талаптарын тиісті түрде орындады. Алайда сәл кейінірек монополия қарсы орган бұл хабарламаны қарастырмай қоя тұру нұсқауын жіберген. Енді ұлттық компания реттеуші мекеменің соңғы тоқтамына байланысты әрекет етпек. Егер де алғашқы шешім заңды деп табылып, қос тарап арасындағы келісім бұзылған жағдайда, онда 5000-нен аса адам нәпақасын тауып отырған өндіріс орындары шатқаяқтап, жұмыс орындары қысқаруы әбден мүмкін. Шерхан Жамбулұлы, Қанат Жұмабек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.